Мен бірге мен Мир Тока. Достар, бүгін менде сіздер білетіндей танымал қыздың екінші сериясы. Бастамай жатып тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Кеттік. Таң атады. Так, маған қайырлы таң. Бүгін видео түсіріп, кеше видео түсіріп едім. Қанша просмотр болды екен, соны көрейінші бірінші мен. Так. Не? Миллион просмотр? Мәні, өте күшті жаңалық қой. Ту, күшті болды ғой. Енді бір ары қарай видеоларымды дамытуым керек. Өте күшті болды ше. 1 миллион просмотр вообще. Жарайды, енді мен тез киімімді ауыстырып, жуынып, тамақ ішіп, мектепке барайын. Қазір кешіксем, ағай маған ұрысады. Так, жуынып болдым. Енді не кисем болады екен сабаққа? Бүгін мен так, мына жақта бір түрлі киімдерім ғой. Жарайды, мынаны кие салайын. Или мынаны кие салайыншы, осыны. Вот осыны. Өте әдемі. Сосын, так, маған әлі сөмкемді толтыру керек. Так, сөмкемді ұстап алайын. Кітаптарым, дәптерім, пеналым, ручка жетеді. Болды. Все, мен енді кішкене боянып алсам, жетеді, все болды. Так, не жесем болады екен? Мынаны кім пісіріп кеткен? И кеше мама келіп кетті ғой, жарайды. Мынаны мына жаққа қойып қояйын. Тез-тез енді бургерімді жеп алайын. Өте дәмді бопты. Не деген дәмді. Біреуін сабағыма сап алайын. Чтоб қарным ашқанда жеймін. Жарайды, маған енді удачи, мен кеттім. Ту, сабаққа кешігетін болдым ғой. Қазір апайдан мен точно ұрыс естимін. Саламатсыз ба, ағай? Саламатсыз ба, саған кім керек? Ағай, кірсем бола ма? Иә, кіре бер. Рахмет. Ту, қазір кешігемін мен. И так өзім кешігіп келсем. Так, мынаны алып алайын. Так, кітабымды алып алайын. Қазір қалғандары тұра берсін. Кір, кім екен бұл? Саламатсыз, апай. Мен ғой Анна. Апай, сабаққа кірсем бола ма? Кешігіп қалдым. Қайда жүрсің, а? Уже 5 минут болды сабақтың бітуіне. Апай, просто пробка болып қалыпты қазір автобустармен. Ендігі жолы кешіксең, айнамаймын, түсіндің бе? Отыр. Аха, рахмет, апай. Привет, қалайсың? Жақсы. Бүгін кеш кепсің ғой. Иә, әрең шықтым ғой. Так, қазір тақтаға осыны жазып. Қазір тақтаға бізде Анна шықсын, өзі кешігіп келді. Сабақ сұрап көрейік, может, сабағын оқыған шығар. Кешіккен себебі сабағын оқыды деп кешікті деп ойлаймын. Ал Анна, шықшы тақтаға, өтініш. Иә, Анна, шығасың ба? Сені күтіп отырық біз. Қазір, апай. Ұстай тұршы кітабыңды. Ой, кітабымен шыға салсай. Ал, Анна, қандай сабақ бердім мен? Үй тапсырмасына не бердім? Соның бәрін жазып бере ғой. Қазір. Міне, апай, осыны бердіңіз. Так, иә, Анна, дұрыс. Сен кешіккенмен қоймай, үй тапсырмасын орындап келгенсің ба? Иә, апай, мен сол үшін сабақтан қалып қалдым. Жарайсың, Оттар, саған бүгін 10 балл. Рахмет, апай. Енді кешікпейтін болам. Иә. Қоңырау болады. Мә, апай саған қалай 10 балл қойды? Өзім де білмей тұрмын ғой соны. Жарайды, кеттік, қоңырауға шығайық. Иә, жүр. О, үйге қайтатын уақыт болып қалды. Мен қазір. Так. Кім? Зейнеп, сен немен қайтасың? Мен ба? Мен қазір әкем алып келіп тастайды. Жарайды, онда сау бол. Ертеңгі сабақта көріскенше. Сау бол. Так, почтаның затын кеп пе екен? О, кепті ғой. Қазір мен осыны видеоға түсіріп, ютубқа салсам, точно 2 миллион просмотр жинайтын деген ойдамын. Ал, қазір мен аяққа түсірейін. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен Анна. Достар, бүгін менде посылка келді, қазір соған unpacking чек болады. Басыма жатап тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше біз бастаймыз, кеттік. Болды. Ой, мынау қатты ғой уже. Ал. Мына қоя салайын. Достар, мен уже подаркамды алдым. Мінекей, өте көп. Қазір соны үйге распаковка жасайтын боламыз, кеттік. Достар, мен үйге келдім. Енді қазір мен сіздерге образымды көрсетемін және де подарктарымды ашып көрсетемін. Достар, мен уже келдім. Енді распаковка болады. Так, мына жаққа қойып қояйын. Қазір. Ал, болды. Достар, ең бірінші подаркам бұл осындай бір алтын түсте. Көрейік, бұның ішінде не бар екен. Достар, бұда осындай бір аквапариум сондай келіпті. Қазір, достар, біз бұны жасап көретін боламыз. Бұл жасалынады деген маған. О, достар, мінекей қараңыздар, өте әдемі, өте күшті, иә, достар. Так, келесі подаркамыз ол осындай бір тоже көк түсте. Бұда бізде осындай бір, не, достар, құрау керек екен. Достар, қазір мен құрап алайын. Достар, міне мен құрап алдым. Өте күшті екен, маған қатты ұнады. Мінекей қараңыздар. Бірақ кішкене ескілеу екен. Келесі подаркамыз бұл ең последний подарка. Бұның ішінде, достар, бұда осындай доп. Так. Вау, достар, қараңыздар, өте әдемі екен, маған қатты ұнады. Достар, осымен біздің распаковкамыз бітті. Келесі видео шықсын десеңіздер, 2 миллион просмотр және 2 лайк, көп лайк жинапсыздар және тіркеліп кетіңіздер. Всем пока. Енді мынаны монтаждап салу керек. Достар, осымен серия ұзақ болды деген ойдамын. 3-ші сериясын күтіңіздер. Всем пока.